күн құрметті көрермен сіздермен бірге эфирде елге қызмет бағдарламасы бүгінгі эфир тізгінінде мен дильназ ақылжанқызы бүгінгі бағдарламамыздың қонағы республика партиясының абай облыстық филиалының төрағасы айтмұқаш алмас мырза қош келдіңіз қош көрдік ең біріншіден сұхбатымызды бастамастан бұрын өзіңізді таныстырып өтсеңіз қай жақтан боласыз жалпы енді ә, мынау бағдарламаның аты да жақсы екен елге қызмет ә, өзіміз енді осы абай облысы семей өңірі ақсуат ауданының тумасымыз бүгінде міне осы жаңадан қазақстан республикасының саяси аренасына қосылған республика партиясының абай облыстық филиалының төрағасы болғаныма міне бүгін 25 бесінші қаңтар бір жыл толып отыр сондықтан ө, осы партияның бір жылдығы аясында бірнеше ә, елге қызмет шаралар атқардық соның аясында бүгінгі таңда алдағы жоспарларымыз да отыр жақсы рахмет жауабыңызға енді сұхбатымызға көшер болсақ бірден сұрағымды қойып бастайын осы жалпы партияға қалай келдіңіз сондағы қызметіңіз жайлы айта кетсеңіз м жалпы енді кез келген адамның өмірінде бір жауапкершілік бар ол қоғам алдындағы жауапкершілік өзінің алдындағы жауапкершілік соның ішінде осы елге қызмет ету біздің азаматтық парызымыз болғаннан кейін осының алдында мемлекеттік жастар саясатында осы жастар ұйымдарының көшбасшысы ретінде жұмыс атқардық екі мың ә, осы алдыңғы екі мың жиырмасыншы жылдары жиырма жылдары өткен мынау ә, ә, қазақстан республикасының парламент және мәжіліс сайлауында өскемен қалалық мәслихат депутаты ретінде жұмыс атқардық енді осының барлығы түпте келе осы жаңадан құрылған республика партиясының әлеуетін партияның ары қарайғы халыққа деген шынайы ықыласын осы партияның негізінде біріккен азаматтардың бір мүдделерін жүзеге асыру жолында партияға келдік саяси партияның алдағы атқарар шаралары әлі көп себебі жаңа ғана құрылған міне бүгін ғана бір жасқа толып отырған партияның меніңше халыққа берері және оның ә, халықтың мұң мұқтажын әлеуметтік мәселелерін басқа да мәселелерін осы қоғам алдында көтеріп билік пен халық арасындағы алтын көпір болатын партия болатынына мен сеніндім яғни партия ұжымына келгеніңізге бір жыл болды иә жақсы жауабыңызға рахмет келесі сұрағымызға көшер болсақ осы негізінен партияда халықпен өзіңіз айтқандай тығыз қарым қатынас болатыны айқын қаншалықты маңызды деп ойлайсыз қарым қатынас жалпы енді бүгінгі таңда республика партиясы осы сайлау алды үгіт насихат шараларын жүргізген болатын ә, сол жұмыстардың аясында біз ә, осы бір, бір жарым айдың ішінде үгіт насихат жұмыстарын бастап кеттік тіркеле сала себебі жаңадан азаматтар келді енді біздің партияның өзінің ұраны бар жаңа адамдар жаңа қадамдар деген Үгі. осы орайда партия ұжымы бірігіп облыстық қалалық аудандық мәслихаттарға біз өзіміздің кандидаттарымызды бере бастадық Үгі. бүгінгі таңда осы сайлаудың нәтижесінде абай облысы бойынша біз он екі астам дауыс жинап облыс көлемінде партиялар арасында екінші орынға табан тіредік О, осының нәтижесінде ә, бір облыстық мәслихатқа депутат бір қалалық ә, семей қалалық мәслихат депутат және бір аудандық мәслихатқа біздің депутаттарымыз өтті енді айда кететін болсақ біз елуден астам елді мекендерді араладық осының аясында жүз мыңнан астам осы сайлаушыларды ә, сайлаушылармен кездесулер өткіздік мыңнан астам біздің ә, әлеуметтік жазбалар мына бұқаралық ақпарат беттерінде жарияланды енді айта берсек өте көп осының нәтижесінде біз он екі мыңнан астам дауыс жинап және жоғарыда айтқанымдай екінші орынға табан тіреген болатын екінші орын алдыңыздар иә өте керемет келесі сұрағымызға көшер болсақ негізінен осы партия тарабында атқарылатын негізгі жұмыстарға тоқтала кетсеңіз енді партияның бүгінгі таңда атқарған шаралары бірсыпыра енді себебі қырықтан астам іс шаралар өткіздік бір жыл 30 отыздан астам бұқаралық ақпарат беттерінде жарияламдар біз. енді бұның ішінде маңыздыларына тоқталып өтсек партиялық екі үлкен жоба аймақтық іске қосылды ол игілік жобасы білімді бала деген акция өткіздік осы әлеуметтік аз қамтылған отбасылардың балаларына осы тамыз айында біз ә, мынау ә, кеңсе заттары толы оқу құралдарын алып берген болатынбыз сонымен қатар мейірім шуағы деген акциямыз өтті сонымен қатар біздің ә, мынау бірінші маусым халықаралық балалар күніне орай ұйымдастырылған ә, осы қайта тәрбиеленіп жатқан балаларымыздың әлеуетін көтеру мақсатында да бірспыра іс шаралар өткізілді енді ең маңыздысы мынау білесіздер семей орман яғни төтенше жағдай кезінде республика партиясының отыздан астам белсенді азаматтары үш ә, миллионға жуық қаржылай гуманитарлық көмек көрсеттік енді оның ішінде әскери киімдер ә, азық түлік өнімдері тағы да басқа негізгі қажетті құрылғыларды жеткізіп берген болатынбыз енді осы жылдың соңына қарай республика көлемінде қазақстанда тұңғыш рет жас ғалымдар жас алаштанушылардың ә, алаш және ұлттық мемлекет моделі атты республикалық симпозиум өтті симпозиумның аясында қазақстанның әр өңірінен жиналған жас алаштанушы ғалымдар осы біздің шаңырағымызда семей өңірінде ә, бас қосты симпозиумның мақсаты бұл мынау жас ғалымдардың ә, жарыққа шықпаған алаштанушы ғалымдардың ә, зерттеулерін осы халыққа көпшілікке ұсыну болатын осындай үлкен маңызды іс шараларымыз атқарылды енді алдағы уақытта да бірсыпыра өзіміздің жоспарларымыз айқындалды Үху. жақсы жауабыңызға рахмет келесі сұрағымды қояр болсам осы республика партиясына сайланар алдында мхм ә, әр адам өз жобасын ұсынары анық бәрімізге сіз қандай жоба қандай тарапта ұсындысыз өте маңызды сұрақ кез келген ә, партияның сайлау алды бағдарламалары болады Өхі. біздің партияның сайлау алды бағдарламасы осы қоғамның осы мына ә, өмір сүріп жатқан ортамыздың бақытты болуға ұмтылуы соның ішінде дені адам бақытты дейміз білімді ұлт бақытты ұлт дейміз сол секілді мынау өзінің ә, мәдениетін салт дәстүрін меңгерген халық бақытты дейміз сондықтан да осы бақыттың түпсанасына жиналған әрбір біздің сайлау алды бағдарламамыз бүгінгі таңда орында орындалып келе жатыр себебі қоғамда егер адамдар бақытты өмір сүретін болса мен ойлаймын ә, өздерінің мәселелерін мынау көпшіліктің алдында қайта қайта көтере бермейді сондықтан да осы мәселелерден бірден шешу әрине өте қиын дегенмен де кезең кезеңімен қазір міне көріп отырсыздар мемлекет басшысы қасым жомарт кемелұлы тоқаев өзінің халыққа берген бағдарламасын кезең кезеңімен орындап келе жатыр оған бірнеше атқарылып жатқан шараларға қазір көзіміз жетіп отыр сондықтан да жаңа қазақстан бір күнде құрылмайды дегенмен де осы жаңа қазақстанның аясында жасалып жатқан жұмыстарды көріп отырмыз соның аясында мемлекет басшысына көп партиялы жүйені кіргізген ә, болатын референдумда білесіздер осы референдумның аясында көп партиялы жүйе мына қоғамдағы азаматтардың белсенділігін оятты яғни әр тараптан тең ә, дәрежеде партиялар бәсекелестікке түсе алатын болды сондықтан да азаматтық белсенділікті қоғамға деген осы қоғамның деген саяси көзқарасын дұрыс бағытқа бағыттау бүгінгі таңда ол өте бір жүйелі іс деп жақсы жауабыңызға рахмет ең басты біздегі мақсат халықпенәт қ... тығыз қарым қатынаста болу дейсіз ғой жақсы рахмет келесі сұрағыма көшер болсам Ө, өзіңіз енді осы партия құрамында болғандықтан халықпен тығыз қарым қатынаста болатын адамдардың бірі екені белгілі осы тарапта осы мақсатта өзіңізге халық тарапынан келген арыз шағымдар болды ма әлбетте енді қоғамда мәселелер өте көп қой бірақ оның шешілу жолдары әртүрлі сондықтан да халықтың қоғамдық қабылдауларға келіп бізге беретін өздерінің мәселелері бар біздің жаңа жоғарыда атап өткен мәслихат депутаттарына ұсынатын мәселелері бар енді оның ә, бірнешеуіне тоқталып өтуге болады қазіргі таңда мынау ә, қаланың шет аймақтарындағы жарықтандыру мәселесі қаланың шет аймақтарына иә автобус мәселесі мысалға бір ғана автобус қатынайтын елді мекендер әлі бар бізде мысалға сонымен қатар жаңадан салынған мынау саяжайларда жаңадан салынған кенттерде ә, дұрыс жолдың болуы яғни yani асфальтталған жолдардың болуы балалар ойын алаңдарының болуы енді осындай мәселелер толып жатыр бірақ ә, былтырғы жылдан бері көріп отырмыз қаланың ішіне жан бітіп ә, мынау үйлердің қасбеттері боялып көп қабатты үйлердің ойын балалар ойын алаңдары салынып жатыр көптеген көшелерге асфальттар төселіп жатыр енді биыл да осы 2024 жылда да соның жалғасы табады деген біз сенімдеміз жаңағы көтерген мәселелерді біз ә, ә, жеткіздік басқарушы билік органдарына ол ә, кісілер енді алдағы уақытта осы мәселелердің шешімін айқындайды деп ойлаймыз негізгі өзіңізде осы партия құрамында болғаннан кейін сізге берілген белгілі бір белгілі бір бағыт бойынша жұмысыңыз бар ма атқаратын енді ә, арнайы әлде жалпы халықпен анұмысатқарс партия жалпы халықтық партия ғой сондықтан ә, қай партия болмасын халықтың мұң мұқтажын халықтың әлеуметтік мәселесін халықтың ә, көкейде жүрген мәселелерін шешуге талпыну керек ә, саяси партияның да басты міндеті осы деп мен ойлаймын сондықтан да халықпен халық болмаған жағдайда ешқандай да саяси партия жоқ сондықтан да саяси партияның ары қарай әлеуетін дамытатын партияның ары қарай жұмысын ілгерілетін ол біздің өзіміздің аяулы халқымыз сондықтан да ә, туған отанымыздың осы сүйікті халқымыздың арі да ә, ұрпақтар сабақтастығы бар келе жаңа буынның ә, жаңа заманауи мынау ә, жаңа қолжетімділікке бәсекелестікке түсе алатын ұрпақты тәрбиелеу жолында енді барлық жұмысты атқарып жатыр мемлекет басшысы осы орайда саяси партияларда халықтың мәселесін сол ә, мынау биік мінберлерде көтеру қажет сондықтан да басты мәселелер шешілетін болса халықтың да ойландыратын мәселелері болмайды деп мен ойлаймын бірақ ә, бүгінгі таңда көптеген мәселе бар оған енді айналамызға қазір шығып қарасақ көріп жатырмыз ғой сондықтан осы мәселелерді кезең кезеңмен шешу үшін жаңа партия келді міне бүгінгі таңда бізге бір жыл толды біздің сегіз тең төрағамыз бар сондықтан да біздің көп азаматтар жастар ә, біздің көп азаматтар кәсіпкерлер сондықтан да осы жастар мен кәсіпкерлерден құралғаннан кейін алдағы уақытта біздің мынау сайлау алды бағдарламамыздың негізінде шаралар атқарылатын болады жақсы жауабыңызға рахмет бүгінгі бағдарламамызға алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге көптен көп рахмет айтамыз алдағы жоспарларыңызға тек қана сәттілік тілейміз рахмет құрметті көрермен осымен біздің бағдарламамыз аяғына жетті аман сау болыңыздар